Әлемге таралып жатқан індеттен сақтану шаралары қаланың барлық адам көп жиналатын орындарында қолға алына бастады. Мұндай орындарға сырқаттанып жүріп кіруге тыйым салынады. Сондай-ақ бүгіннен бастап шаһардағы барлық мешіттерде жамағатқа көп шоғырлануға мүлде болмайды. Әдетте 3000 адам жиналатын жұма намазының уақыты шектелді. Келесі аптадан бастап жұма жиынында уағыз айтылмайды, ұзақ сүрелер оқылмайды. Намаз оқып болған соң қол алысуға да рұқсат етілмейді. Бүгін Қазақстан мұсылман діни басқармасының үндеуі жарияланды. Сол үндеуде жұма намаздарының әзірге оқыла беретіндігі айтылды. Яғни жұма намазы оқылады. Алайда кейбір шарттар сақталу керек. Мысалға, келесі жұмадан бастап, бұл жұма емес, келесі жұмадан бастап, жұма намазынан бұрынғы 30 минуттық уағыз айтылмайды. Бірден намаз уақыты кірісімен азан айтылады, 4 рәкат сүннет оқылады, сосын тез құтпа намаз қысқа сүрелермен қысқартылған күйде оқылып, намаз аяқталып, намаздан қысқа шағына бата беріледі, бірақ бұрынғыдағыдай Құран оқылмайды, тәсбих тартылмайды, және намаздан кейін жұма қабыл болсын деп амандаспайды адамдар, қол алыспайды. Мешіттерге қарт кісілер мен балиғат жасына толмаған жеткіншектерді жетектеп келуге рұқсат жоқ. Әйел адамдарға да жиі келуге тыйым салынады. Сауат ашу курсының жұмысы тоқтады. Шелпек пісіріп әкелуге де болмайды. Иісі мұсылманның парызы болған жұма намазын оқып, парызымызды тез-тез несеу үйімізге тарап кету. Мінекей осы сақтық шараларын сақтай отырып, жұма намаздары әрі қарай жалғасатын болады әзірге. Және қосымша бұл жұма намазына қарт-қариялар, науқас жандар, балиғатқа толмаған жас балалар және әйелдердің келмеуі ұсынылып отыр. Келмеген абзал, мұнда сақтанған дұрыс деп. Мешітке келерде бетперде киіп келу, үйден жуынып келу құпталады. Дегенмен тахараты бұзылған пенделерге дәрет алуға болады. Намаз оқылып болған соң көп кідірмей мешіттен шығуға кеңес беріледі. Әрбір жұма намаздарынан соң мешіттерді тазалау жұмыстары жүргізіледі. Мұсылман дініндегі басты шарт тазалық болғандықтан мешіттерді сүртіп тазалау күн сайын жүріп жатыр. Тазалық жұмыстарына мешіт қызметкерлері жұмылдырылады. Күрделі санитарлық тазалау жұмыстары жуыну бөлмелері мен асханада және мешіттің ішінде ай сайын арнайы мамандардың көмегімен жасалады. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік.